армысыздар, ағайындар, бәріңізге есендік болсын. Бүгін шілде, маусым айының 18-і, ендігі дүйсенбінің алғашқы күні. Кешегі мына сұхбатымызды әрі қарай жалғастырсақ, енді біз алдындағы сұхбаттарда перілік туралы, жалпы оның енді орындары туралы періліктің қандай әдеттермен байланыстылығы туралы біз 16 түрлі белгіні айтып шықтық. Құлата жолында кездесіп жатқан мына дүниендік дейтіндер әртүрлі жағдаймен. Сонан кейінгі мына 15 санменен шайтанның сауалы мәшһүр исламымыздың қисса пайғамбардан, яғни рухпен байланысты мынау ана шайтандық сол орындардың, рухтың қалай шайтандық орындарға бейнеленуін оны айтып өтті кеше. Яғни ол біздің енді не болады, ол халық болып есептеледі. Сондықтан ғана қазақта әдет, ғұрып, салт, дәстүр деп атайтын себебінің өзі, енді қылығымыз не болады мұнда? Қылық бұл әйелдерімізбен байланысты, біздің жалпы дәстүріміздің негізі әйелдермен байланысқа болса. Әйелдерсіз дәстүр жоқ. Яғни біздің салтымыздан, әйелдердің осындай қылығынан, біздің жалпы елдігімізден, елдігіміз қылық болады. Осыдан салт пайда болады, салттан барып дәстүр болады, дінменен бекиді мінекей. Бұны қазір енді әрі мынау тілшілеріміз, біздің мына жазушы қоғамдары, біздің мына білімді қалам ұстағандардың бәрі ойын ойнаса да, той тойласа да, бір әңгіме айтсаң бәрі осы салттарды алып, бұны дәстүр атап жатыр. Яғни Құдай осыны қалады, Құдай осыны бекітті. Енді біз әрі қарай бұны қазір енді ақылдың негіздеуінің алдында ең басында осы бейне жазу айтып алып кеттік. Яғни жындылық топтар деген ол осындай мына адамзаттың қылығыменен әдетінің екеуінің араласуынан бір белгілі бір жүйе пайда болады. Яғни жындық топ пайда болады. Енді сол жындық топ бұл белгілі бір әдеттерге байланады. Сондықтан бұл әдет деген өте бір мықты нәрсе. Қазір сол әдетке байланады да, сол әдет арқылы енді адам оны бұзып шыға алмайды. Енді оның қандай әдеттер бар, біз соны байлаған жындық топтар. Яғни ол енді осы бірлігі шайтандар менен жындық қуаттардың адамда осы бейнеленіп, біздің осы қылығы, осы әдетіміздің пайда болуы, сол жәрі оның салтқа, біздің сол әдетті, соның қылығымызды салтқа айналдырымыз. Яғни бұны ғұрыптық тұрғыда біздің ғұрып әдетіміз ғұрып болатын болса бұрын заманда, қазір бүгінгі ғұрпымыз енді әдетіміз, енді белгілі бір қоғамдағы белгілі бір бағыт, белгілі бір саясат, белгілі бір ұстанымдарменен байланысты. Сондай ұстанымдар енді осындай жағдайда енді бұны әбілес осылай бізді пайдаланатты, бір бірімізге айдасау қазақ халқында осындай қанша әдет бар, соншама жындық топ бар мінекей. Қаншама осы мына қылықтардың түрлері бар, соншама бізде мына періліктің сипаттары бар. Міне ал енді осыны өздеріңіз бақылап көрсеңіздер, осыдан барып енді біздің осы масхабшылардың өзі белгі бір мына әдетті алып, яғни бұрынғы пайғамбарымыздың кезіндегі надандықтан осындай тазарту, ашып алудың да осы намаздарын алып, соған бүкіл дінді айналып барып байлап, мінекей ханафи масхаб деген әдетті қалыптастырып, оның әдетімізден, оның бүкіл біздің неміз, оның ішінде өзінің қылықтарымызды қосып, осыдан барып та не пайда болды? Енді бір жындық, бір топ пайда болды. Яғни оны қарғалар деп атайды. Сол сияқты енді біздің барлық мына білімді қауым барда не істеді? Мынау осы қазір қазақ қалқандағы ең осы қорқыныш болып, қорқынышты әбіліс салады. Яғни әбіліске айтқан, сен адамдардың атлы жау келіп, оң жақ сол жағынан артынан келіп дүрліктір деген, алдынан кел демеген, артына оң жақ сол жақ артынан келіп дүрліктір деген. Яғни қорқыныш сал сендер, неше түрлі сондай ақпарат сал деп. Сол қорқыныш салу бірінші бізде қалай біз егемендік алдық, осындай басталды. Бірінші ол не болды? Мына орыс жаманда басталды. Бұл бүкіл біздің қай қасіретімізге орыстар кінәлі. Біз орыс болмағанда, орыс мына құдайсыз ақ ешқандай біз бақытты халық болатын еді, миллиондап өсетін едік.
сондықтан біз қалай да орыстан шекарамыз бөлу керек, орыстан сенің ана фамилия деген құрту керек деген осындай мына әдеттікке байлады да, енді соның бәрі миллиондаған адам осы әдетті қабылдады да, енді ақылдары осыны бұзып жалмай қалды. Мінекей қандай қазір ожа ақын жазушы біздің жазушы қоғамының басында отырған ақынымыз, ол ең бір үлгісінің өзі атынмен әкесінің атынмен қосады алып жүр. Міне бұл не болды? Бұл әдет, яғни бұл әдет қана ол бұрынғы замандағы ғұрыптарға байлану. Әдет ғұрып деп неге айтамыз? Біз әдетті не істейміз? Бұрынғы замандағы сол ғұрыптарға байлап жіберсек, ол ақыл сол жындық қуатпен байланады да, онан енді адам өзі бұзып шыға алмайды, қорқыныш келеді. Қорқынышты кіргізу үшін енді оған жәймен ғана сол қылықты әйел арқылы кіргізіп қояды. Қап осы қорқыныштың бәрі сол қылықпен байланады. Еркектердің бәрі қазір етек басты қорқыныш, әйелдер сияқты қорықпайтын нәрседен қорқып үркіп, біздің елбасымыз өзі жаулықтан қорқып жүргеннен кейін шешесі жаулық тартқан, бірақ оған ана жаман қасында жүрген қатындардың жалғызғанның қылығын салып қойып жіберген кезде, енді қазір өзі бүкіл мына парламент осылардың бәрі отырған жаулықтан қорқады, директорлерім жаулықтан қорқады мінекей. Сондықтан осындай жағдайға біз ұшырадық, яғни біз енді не болдық, енді қалай да осы мына жындық топтарға байландық, әрқайсымызда бір бір жүйе бар. Осы енді біз енді оның келесі бір тақырыптарда оның қандай түрлері барын айта береміз. Енді қазір осындай жындық топ әдетке байланған мына ата жолында мінекей қазір мынау ең бірінші біздің әдетіміз сол ғұрпымызды аттан басталды болып ата бабаның бастарын зираттап әулиенің аруақтарға әулиен билерінің аруақтарын тағзым ету осыдан басталды. Сөйтіп біздің құдайға сыйыну құлшылығымыз негізі сол еді. Бірақ оғында осы сол әдетті қалыптастырды, сол арқылы мына әулиен билер арқылы жақсы мына құдайға күтілегіміз жететін екен, осының бәрін өтті біз бірақ құдай туралы ұғымды жоғалтып алдық. Себебі біз енді құдайдың айтқанын емес, кез келген аққудың, сұңқардың кәдімгі айтқанымен жүретін бата деп алдыға соған батаның кезінде хикметі, құдіреті болды. Соған біз алтты бәрін байладық та, сол әдеттен енді қазір шыға алмай қалды. Сол әдетке әсіресе еркектер байланып қалған, мына аққуды бата беріп осы пәлен десе болды, соған кәдімгі онан шыға алмайды, соған байланып сүмеңдеп бір бір қатынның соңында жүрген еркектер бар. Осылардың бәрі етек басы мінекей. Осыдан шалмай, осыдан кейін ата жолын бәрі қиратып жатқан, ата жолын үлгі көрсететін осы қазіргі біздің, егер де ата жол бұл әдетінен шығып өзінің ата дәстүріне қайтып оралып соны бекітпейтін болса, қалған отырған мына мейлі жазушы болсын, мейлі керемет ғұлама болсын, мейлі ана тұрған имам болсын, олардың бәрі бұдан шыға алмайды. Сонан кейінгі мінекей біздің әдетіміз осы білімді қауымның қанасында алып алып бір біреуді жамандау мінекей. Яғни осы ақылдың барлығы жақ енді қазір осы бір жақсы болған адам болса, өзін өзін өзі жетілдіріп құдайын таныған болса, бұл пәленше дегенді мен білемін ғой, ол баяғыда арақ ішіп сөйтіп жүретін еді, ол құлап жатқанын білмейтін еді, я болмаса пәлен бүйтіп ойнасша жүретін солғадай адам болды дейді. Міне көрдің ба, сөйтеді да ана шалқасын мен оған құдайдай сеніп жүрсем шынында рас қой, сөйткен екен ғой дейді. Міне көрдің ба, осы әдет қалыпта мінекей бұл да жындық топ байланып ананы алды да қайтадан өзінің оны сылқ еткізеді. Яғни құдай адамды өзгерте алмайды деген осы ұғымды біз барлық жерде егіп жатырмыз мінекей. Содан кейін алды да мінекей осы бір бірімізді осы әсіресе мына ата жолын оның ішінде біз ата жолында өзіміз бір жүйеге келіп осы ата жолындағы біздің күнәларымыз, ақталмаған жүктерімізді осылардың бәрін біз енді аударуымыз керек еді. Яғни ата жолға қарсы шыққан оны имамдар, оны мына діншілер, ел билеушілер, жалпы ана басылып мүмкін мына шығармашылық қауымдар соны жүктелу керек еді, сонымен сол қиындықты басынан өткізіп сондықтан құдайдан көмек сұрауға мәжбүр болу керек еді. Бір бірақ оны тағы да осыны әбілесіне алып та бір бірімізді айдап салып қазір енді не қылатын, бізді бір бірімізді жамандап, бір бірімізді талқылап осындай бір мың бесінің шәкірттеріміз өзі ой ол деген біз білеміз ол кісіні деген мен туралы айтады да, ол өйткен ол бүйткен дейді да, айналып келгенде мынау құдайдың беріп жатқан үнін, құдайдың осы бізге беріп жатқан мынау ақылын, соның бәрін құның бәрін жоққа шығарады да бұрынғы неге апарады да байлап болды әдет, бұны біз алмайды. Солай екен ғой, бәсе айтамын ау деп бұқсасиды ау деген сияқты менің досым баяғы қазақ халқымызға қайтып келеміз. Міне ол осындай қорқыныш тұр. Сонан кейінгі тағы бұл қорқыныш осындай
қазір мына бір ел бір елді жамандамасын деген. Мүмкін ол оны жақсы шығар. Бір әйел екінші әйел жамандамасын. Мүмкін ол оны жақсы шығар. Яғни мына жүктердің алмасуы көбіне осындай. Мына әйелдердің арасында бірін-бірін жамандау арқылы бір-бірінің күнәсін бірін жүктеледі мінекей. А екінші мына ол періні жүрекке кіргіз алады. Ең оңай тәсіл. Екінші мына біздің осы саясаткерлердің осындай бүгін қауымдардың көзге мына көрші елдерді біз ол ана орыс алқаш еді анау деп жамандаған қым қазір бір қазақ халқының бәрі орыс жүк көргізіп керісінше соның жүгімен жүктеп мәңгүттенуге қызмет жасалады. Бірінші мінекей қазір енді атын қазақшала деп мына тіркеп алған әйелдер болсын еркектер болсын оны өзгертуге қорқады. Оны өзгертсе қазақ болмай қалатындай болады да мінекей оп еп жазуға оның ішінде сана болған адам ғана барады. Бірақ оның бәрі айналып келгенде сол арқылы бүкіл орыстың жамандық жүктерін жүктеліп жатқандармен ол шаруасы жоқ. Оның ертең баласына ауысатын, оның қарсы болып кете беретін, онда Құдайдың қорғауы алынып тасталатын екен. Сонан кейінгі мына осы тағы жүктелудің тағы осында әлек пайда болған мына латын тілі, латын таңбасын ауысу деген. Бұл да мінекей айналып келгенде біздің тарихи жүйеміз, ардың саны, кер жазбасы, Құдайсыз құрайсынбайды деген қазақтың бүкіл несіне Құдайсыз біз өзіміз мына тілді өзгертеміз, біз тілді осындай сақтаймыз деп қазір осы бұл әдет болды мына жүктелушілер. Міне бұның бәрі қорған бұзып шығып, ол екінің бірінен, ол емес оның жүздің бірінің қолынан келеді. Сонымен бірге мінекей енді қазір мына сол біздің қылығымыз бен әдетімізден екеуін түзеу арқылы даналық пайда болады. Осы бірінші Лұқман деген біздің зеңгі бабамыз, ол қазір Самарқанда жатыр. 900-1000 жылдай өмір сүрген. Бұл да бір қазір бір ата жолында шешілмей жатқан құпияларының бірі. Сонан кейін осындай мына ең осы біздің қандай қылығымыз болсын, осындай нәрселердің бәрі ол әдетке байланса, әдет деген жындық қуатпен байланысып біздің мына жындық көру, есту, ойлау, сөйлеу қабілетіміз осы әдеттен пайда болады. Сонан кейін мына бір нәпсілік біз көбейіп осылардың бәрі әдет мінекей. Ол әдет деп аталады. Міне жындық қуаттың бір сипаты адамды әдет болып бейнеледі. Ең сол әдетке байланғаннан кейін бұдан біздің көлеңкелеріміз өніп шығады. Яғни біздің сол бала кезден 40-қа дейін біз қанша дегенмен жастық мастықтан айырыла алмаймыз. Біздің әдетіміз үлкендіктен өзгеше болады. Сондықтан біздің көлеңкелеріміз мына жынсыз болу, мынау періште болу мүмкін емес. Мына қазақ халқында қазақты 40-ден тыйым деп қалай да сондай көлеңкелерін таза бойысын сақтауға тырысқан. Қазір біздің шашын жайып көтін ашып көшеде жалаңаш жүргендердің бәрі ертең үлкен болады. Мүмкін бұлар болады дінізденіп, мүмкін осы бастарына қайғы қасірет түсіп осындай жағдай жеткен кезде бәрі Алла тағала жақындайды деп қадам басқан кезде сол анау көлеңкелердің бәрі сол мына шайтаннан болған жынға айналған көлеңкелер өздерін жаланады. Қазір ең біздің ең үлкен қиындық аққуларды осын дайындауда кезде осы бұрынғы көлеңкелері қайтып оралып береді де сосын келіп соғады, соған кіреді, баяғы күмәнға әйелден тез өледі. Сондықтан үнемі еркектің бақылауында тұрып айтқан жүріп үйренбеген әйел ол бәрі сол неге дұрыс береді. Сондай тағы мына әйелдердің ішінде бір қылық бар, ол мынау ең үлкен мынау жүректегі қарсылық, бұрынғы өміріндегі зина, сондайлармен байланысы қызғаныш және мынау бір ашуланса сол ашу қайтпайды, оны бір жеті бір айлап ұстап жүретін осындай әйелдер түбі ол тақуалыққа келеді, үлкейеді. Ал енді келген кезде ана сол қылығы қайттан келеді де тағы сылқ еткізеді. Міне мен осындай сынақтарды өзім көріп дәлдеп басын шайқап бұнан шығудың да жолын іздестіріп бұның да шығудың жолы үлкен айналып келгенде осы ата жолында ол бар. Қазір жаңылса жүктерді ауыстырып біз ол жүктерді жағып оны өңдеп үлгере алмаймыз. Біз қалайда осы өзіміздің көлеңкелерімізді жасымыз келді соны біз қалайда оны ақыретке алып кетпеу керек, оны балдарға мирас қылмау керек және сол көлеңкелерімізді бір жақпай біз Алладан нұрды алып қайттан жаңадан көлеңкелер біз ақыретке көлеңке жібере алмаймыз. Көлеңке емес ақыретке біз жарық жіберуіміз керек. Яғни иман дегеннің өзі сол біздің көлеңкемізден пайда болады. Осының бәрі қазір бұл білімдердің бәрін жоғалтуға мінекей қазіргі біздің әдетіміз осы мазхабтық әдетімізден пайда болып жатыр. Негізгі терроризмнің бәрі сол кілт айналып келгенде осы мазхабтың мінекей көңілдің кілті қаяқта отырады? Ол арда тұрады. Біз арымызды жоғалтқаннан кейін қандай да сен ата бабаларың бұрынғы әдет ғұрып салт дәстүрін толық өзің жақсысын алып жаманын тастамайтын болсаң сенде ол арлы болып аталмайсың деген осындай жағдайға біз түскен қалыппыз. Тағы бір мінекей мен қазір көп
біздің алдымыздан аурулар сұранып, біреу осындай жаман ауруға шыраған, біреу осындай жағдайға сен осы біреу тіптен бір жері сынып шығып дегендей аурудан жазылмай жатады. Осылардың бәрі айналып кілтіне де тұр. Ол кілті ауру деген күнә. Мінекей, бірінші мына ауру күнәні ақталу керек. Ол күнәден ақталу үшін біз айтамыз, мен құрбандық, не ол ақтал, сосын өзің ішіңден шығар деп. Оның ең қазір мысалы рак ауруларының түйіндердің бәрі қазақтың бірақ сөзінен пайда болды, айтып кеткен түсінік. 90 ауыздың толықтай түйіні бар деген. Яғни сенің сұлтан түйінде, соның ішінде тұрған ол қалықпен әдет тұр. Яғни онда 90 сөздің түйінде тұр, осыдан рак пайда болады мінекей. Сондықтан оны неге, оны қайтадан сөзбен шешеді. Кез келген мысалы адамды сөзбенен сен оны шектен шығаруға болады. Екі елдің арасын сөзбенен қосуға да болады, сөзбенен екі елді соғыстыруға да болады. Мінекей, енді күнде біз сөзді осындайға пайдаланып жүрсек, мінекей бір-бірімізге осындайға пайдаланып жүрсек, енді алланың түсірген сөзі, оның құпия кітаптары біздің осындай ауруымызды шеше алмайды, біздің осындай қиындықтан құтқарылмайды деген ол надандықта. Мінекей, ол енді бірақ оны оқыс уақытқа дейін оны біз Құранның құдіретін болып, ешқандай Құран жаттаптан бұны масқапшы біздің ағайындарымыз осын бұны көрсете алмады. Тарихатшыларымыздан бұның бәрі білімен де оны көрсете алмады. Енді ата жолында осының бәрі белгісі түсті, оның кілті берілді. Әрине мен бұны, бір өзім оның бәрін меңгере алмаймын. Менен де керемет осындай осы үнді меңгеретін қазақ ел азаматтары көп. Осылай Құран арқылы мінекей кітап аудару, яғни жүктерді аудару, бір-біріне қылу, халықты тазартушы болу керек еді да міне. Біз бірақ оның осының бәрін сондай еркектерді ғана мал бастыққа түсіп алған, мінекей жалаң бас жүрген мүмкін мал басқасы. Екіншіден елек басы болмаған қатындардың соңынан сүңіліп қаяқ болып бата береді деп кәндіргендер көп мінекей. Осылардың бәрі мінекей мына ер азаматтар мына сендерге сын. Бұлардың тұра сендердің осы масқарақтарыңда еркек емессіңдер мінекей. Еуден асқан небір тепсе төңіретін еріктер, бірақ ақылдарың жоқ. Бір қатынға ақыл айтуға жарамай, әрине ол үйінде әйеліңді ол жеңі мүмкін емес. Оны мен де жеңі мүмкін себебі өздерде жеңілген жоқпын, бірақ ол жерде тұрып орыс келіспеден үнемі балдардың осындай несінде тұрып оны содан кейін ағам үкім түсті, аят келді, сен енді дәуіш боласың деп. Сондықтан бұны бірақ ол айналып келгенде ол жеңіс емес, бұл жеңіс. Сол сияқты мен шәкірттерімнің көбісі осындай жағдайға түсіп, қазір мен бір құдам бар, керемет сол ақылымды қазір мойын ашық, соны мойын жаптырылмай жүрді қанша жылдан бері соңында жүрсімен деп мінекей. Осындай біздің намыссыздықтарымыз мінекей. Бұның бәрі деген Құдайдан біз сұрай алмаймыз. Мінекей Құдайға сұрау үшін біз сол кезден сол дәрежелерге Құдайдың осы алдындағы сендердің алдарына екі кедергі қойдым деген сол кедергіден өте білу керек. Ол кедергіден өту арқылы ғана біз Құдайдан тілегіміз әрбір нәрсенің осындай қойылған кедергіден біз өзіміз өтпей, сосын біздің тілегіміз қалмай, еркек тілегі тұрған Құдайға жақындамай, әйел халқы қаншама ол халықты мінезді керемет қасиетті болғанымен оған бәрібір әбіліс өзінің бұрынғы көлеңкесін әкеп қоса қояды да соны араластырып жіберіп оны ол жолдан тайдыру, өзіне қарсы қою түкке де тұрмайды мінекей. Міне осындай жағдай тағы мінекей осы әдет тағы басталды. Мына қазір ватсапта көп жерде таратып жатыр, мына Қытайдан келіп мына қазақтың балдарын жеп жатыр, мына сабап жатыр деп сөйтіп мына бейнежазуларды таратып жіберді. Оны шетінен аңғарып қарасаңыздар ол 2016 жылы 30-шы сәуірде, апрельде болған жағдай екен. Бірақ ана адамдарға қарасаң, отырған әйелдерге жалаң бас қалай осы отырып, біреу айтады білезігі бар дейді. Ол білезігі емес, сағатша мүмкін. Сол айтсаң, ана ол қазақтың әйелін өйтіп ондай сабасаң ойбай деп айтпайтын қазақ болмайды мінекей. Қазақтың ол дүниесі ойбай дейтін. Ойбай жоқ, Қытай сияқты, жәндік сияқты аңсып жатыр да. Бұның бәрі осын таратып жатыр, адам жеп жатыр. Бұл не? Осы да ол әбілістің азғыруы. Біздің қалай да ел билікке қарсы қою үшін осы мына сырттан саясаткерлерін ұйымдастырып жатқаны. Бұнан не туындайтын екен? Біз қазір тәніміздің несінен қамын қойлаймыз. Ал жанымызды алып жатқан нәрседен біз ол туралы бәрі жоғалтып алдық, жанды жоғалтып алдық. Жанды алатын біз Құдайдан қорықпаймыз. Біз тәнді алатын, тәнге әсер беретін Құдайдан қорқамыз. Қытай қазақтан қорқу керек.
Бұл сынақ неден пайда болды? Тағы да біреулер айтқан, ана кеше ғана осы мына мешіттерді құдалап жауып жатыр ғой деп. Ал ол жарайды, мен де оның бәрін зерттеп көрдім. Неге сонда осы дін адамдарын құдалап жатыр? Неге оларға құдай жәрдем бермейді деген қарасаң, сол дін адамдарын Қытайдан келген көп қазақтардың бәрі біздің ата дәстүрімізді ұмытып қалған, ясауи жолын ұмытып қалған, қазір зираттап жүрген ондай сол ата жолын ұстап жүрген Қытайдан келген қазақ санаулы ғана. Көбісі бәрі сол бұрынғы анау Малайзиядан келген, анау Арабиядан болған нәрсені Пакистандық сондай дін ұстанады. Және кезінде мінекей анау қазақта ешқашан да тұрған жерін тастап оны қашпаған Төле бидің атамыздың бір несі бар ғой, қарлығаш деп неге аталған? Жоңғар шауып жатқанда ана қарлығаштың ұя басын деп үйін шықпай отырған. Одан бер жағында, ар жағында Амудария Завод патшаның кезінде Александр Македонский шабуыл жасап келе жатқан жұрттың бәрі қашып келе жатқанда алдынан шығып айтқан екен, қайда қашып барасыңдар, жерлерін тастап деп. Ойбұрмай осындай екі мүйізді патша шығып бәрін қырып баратып, біз қайтеміз енді дегенде, сонда анау отырған ана құсты көріңдер ма, ол не деп, иә қырқылтай депті. Сол қырқылтай от өртеніп жатса да сол ұясын тастап қаша ма деп, жоқ депті, онда қырқылтай соғысын ашамыз деп. Сөйтіп ол көріп келіп бақшылардың бәрін жинап алып, қалсол отырған қозғалысын бүкіл бұрын бақылап отырып, не істеу керек, қандай қателіктердің бәрін тауып алып, ақырында сол сарағаштағы дарбаза деген жерде соққы беріп қиратып, қолына қисық қабырғаны ұстатып сөйтіп төбесіне келтірген екен. Содан кейін барып сол Александр Македонский Самарқанды салып беріп, қазір өз сөзі сол жерде жерлендірген екен. Бұл да мінекей тарихи дерек. Қазір Александр Македонскийді сол тұлқаннан ешкім зиратта алмай жатыр, ол Самарқанда жатыр. Оны да тауып береміз болашақ. Міне біздің қазақтың әдеті, ешқашан да сол кеше орыстың осындай жағдайында ол орыстың басқыншылық соғыс болмады. Ол басқыншылық емес, біз керінше орыстан өнер білімін үйреніп, біз өзіміздің ата дәстүрімізді сақтауға тырысу керек еді. Қалай да жерімізде өзіміз қалып, оны жерді кейін жайлауға бермеу керек. Көңілінен Қытайға қашты, басқа қашты, артында бәрі ата дәстүрін сақтай алмады. Ата дәстүрін сақтаған осы жерде өзіміздің қарашалдарымыз. Кеше мен өз заманда көрдім, олар қанша совет үкіметінің көзінде де осы Беркінбай халфе деген болып, мынау қанша осы Сүлеймен ишан, осындай осындай үлкен ишандар болып, бәрі сол дінді ұстады. Ата біздің мына Яссауи бабам салған ізді дәлелдей білді мінекей. Оған ешқандай үкімет те, басқа да кеңес үкіметінің бір кезде қарсы тұра алмады мінекей. Бірақ сондай салдардың арқасында ғана біз қазір осы соны дән қалды, біз қазір керемет болып жүргеніміз. Кісілердің жаласымыз. Енді мына қазіргі болып жатқан жағдай, енді мына ауру қалса да әдет қалмайды дейді. Бұл әдетті осы жындық топтарды бұзу, ол енді сен ауруыңнан жазылу, күнәңнен ақталудан өте қиын мінекей. Бұл ақылға салмақ мінекей. Мына жын дегеннің өзі, жындық топ дегеннің өзі сол көлеңкелермен жалғану, сол бұрынғы заман әдеттерімен жалғану, сол бұрынғы заманда өткен тарихта әдеттермен жалған, қазір біздің тарихатшыларымызда, баспашыларымызда, біздің жазушыларымыз, бүкіл қоғам сол бұрынғы әдеттерді қалып тауып алып, соған қалайда ол әдет не болу керек? Әдет ғұрыппен байланысты болу керек. Егер де қазақтың ғұрпында ол болмайтын болса, ол сырттан таңған әдет бізге айтқанда мына шындық негізделуі керек. Сондықтан баспаптағы бүкіл анау арабтың салтын алып келген, есімін алып келген, әдеттерін алып келгенмен онда біздің қазақ ғұрпында ондай болмаған. Сонымен қазір біз бөлшектенуге соқтық. Сол сияқты қазір екілік гендерліктің саясаты деп бүкіл әлемнің қылығына келіп мына таңғанменен де соны салт қылғанмен де ол дәстүр болып ешқашан да қалыптаспайды. Бұл жойылады, ол болмайды мінекей. Осы жағын мына терең зерттеп терең үңілу керек мінекей. Бұны білімді қауымның есін жинайтын уақыт болды қазір. Әдет не, салт не, ғұрып не, осылардың бәрі бос сөздер емес. Сөзді түсінбесең, онда сенде онда арғанда ақыл да жоқ. Сөздің салмағын кейісінен ол ойланып түсіне алмаған, соған жүрек алмаған, ол енді ол тек қазақ болмайды. Сондықтан мына біздің қазір мына оф еп еу деген оның бәрі болашақ шежіресінің мәні бар, құдайдан түскен үкім аят бар. Болсаң да болмасаң деп бәрі соған келеді. Ертең балдарың алдында немерге мазақ болғылары келмесе, тұқымдарын тозып жүктегілерің келмесе, қайтта мінекей сол жүйені қалыптастырып, біз керінше оп ева деген қазақтық екен, орыс біздің артымызға ерсе, оның біз орыстығымыз, міне біз қазақтың ұлы ұлт екенін дәлелдейміз. Ол соған біз не құдайдың да алып келе жатқаны сол. Бірақ қорқақтар арамызда көп,
оған бұл мұндай әдетінен құтыла алмай, өйткені бұлар рухани қорқақтар, қандай керемет бола берсін, мейлі ол жазушы мен тұрмын, соған басында өздері отқан осының бәрі рухани қорқақтар, осын белгілі бір жындық топқа байланғандар. Әңгейінгі мынау енді, қазір бұның енді сандық нәрселері бар, мынау топ санамыз топтай түйіндеген, сал әйелдің көкірегінде 7 түйін бар, оны 90-ға көбейтсеңіз, енді 630 саншат, соның өзі шығып тұр, сонда бүкіл адамның мына тілдің несін осымен қиратуға болады. Қазір әйелдің көкірегін ашып, қолын мына жалаңаштап, бүкіл мына зілді қолға жинап, алақанын аздырып жатқандардың бәрі қалай да не істеу керек? Осы еркектерді сол өзі мына қылық арқылы бір белгілі бір әдетке байлау керек. Әбілістің осы қызметшілері, қазір біздің осы жалаңаш жүрген осы әйелдеріміз, бұның бәрі қазір біз қоғамның дерті, біздің бұның қасіретіміз. Бірақ бұны түбінде біз өзіміз еркімізбен соны мойындасақ, Құдай бәрі дәлелдейді. Құдай болған бәрі соңсызды, онсыз бәрі бізді қазақ болып өмір сүре алмаймыз. Сондықтан қазір мынау ана пәленден төменнен қорқып жүргендердің бәрі, осылардың бәрі неге, қалай да біз ана ар ұят жан туралы ойландырмауға қазір міне арпалысқа салып кетті. Ана жақтан әуелі бізді қатыратын болды, мына жақта мынандай болды деген осылардың бәрі осы бұл істі арамызда жүрген әбілістің шайтан жамағатымен үлбіс ұрпақтарының әрекеті. Сондықтан естеріңізде, біз кім болсын, мейлі қандай ел не болсын, осының бәрі бір ағайын, бір туғанбыз. Ертең сол осы ел билікті қырып тастағанмен де соның ана көлеңкелерін сендер өздерің балдарыңа деген қорытуға тура келеді. Сондықтан біз не істеуіміз керек? Біз қайтадан бір қазаққа айналуымыз керек. Бұл жерде кешірім деген болады. Егер де бір сахабаға осындай Алла тағаладан сұрақты, Алла тағала мен осындай жәннаттық болғым келеді, мен бүкіл мына жасаған білмейсің деген білмейсің күнәр балам кешір деп, сонда күнәларымды, ол күнә қайдан пайда болады? Ол тағдырында бар күнә бар. Ол күнә қайдан болады? Мысалы сенің жасырын тұрған бүгінгі тұрған осы тағдырында күнәлер бар. Сол жасырын тұрған күнәлер бүгінгі ауысады, бүгіннен ертеңге ауысады, енді болашақта тағы күнә жасайсың. Міне осыны Мұхаммед пайғамбарымыз осыны кезінде сахабаларға айтып кеткен. Мен алдағы өмірде келетін күнәлерімнен де тазарын ақталдым деп. Сонда бәрі таңғал. Сонда сіздер қайта өмірге келгенде күнә жасайтын десең, иә деп тұрмын. Сонда енді біз пайғамбардың ол артық емеспіз. Артық болуымыз мүмкін емес, себебі пайғамбарымызды өткен өмірінде күнәсін 4 жасында жүрегін ашып тазартқан. Мінекей пайғамбарымыз сондай болған кезде біз қайда барамыз? Сондықтан біздің өткен өмірімізде күнәміз бар, болашақ өмірде жасайтын күнәміз бар. Оны біз жасырын байқамай осы өз тағдырымызға жаза береміз, оны өзіміз де байқамаймыз. Мінекей осындай жағдайда енді қазіргі мына қиямет соғысы, сол бұжырып жатыр, қиямет соғысы басталды. Осының енді 6 түрлі белгісі бар. Бұны да енді кезінде айтып кеткен. Әзірет әлі бір күні осыны соғыста бір үлкен соғыс болған үстін қалған маңдама сөйтіп қалқан түсіріп алып, бір кеме тұрған есікті жұлып алып, сонымен қалқан қылып ұстап соғысқан екен. Кейіннен барып пайғамбарымыз соғыс аяқталған, сен енді сендер ұят не болады, есікті орнына қойып қойыңдар депті да, сөйтіп бәрі көтерілсе 3-4 адам жаңағы есікті темір есікті зорға көтерген. Сонда тұрып пайғамбарымыз басын шайқап, сен әзірет ұрыстем дастандай іс қылдың десе, іштей әзірет әлі ойланып, ол да мен сияқты пендем емес пе деп, соны пайғамбарымыз ойын оқып қойған, басын шайқап кете беріпті. Сол күні түнде әзірет әлі түс көреді, түсінде үлкен қызық іс көреді. Мінекей осы қалған нақты белгі бүгінгі мінекей қазір қияметтік соғыс, бүгінгі болған қияметтік жағдайдың 6 белгісі, оның ішінде тағы 2 белгісіменен енді келесі сұхбатта оны біз баяндап тәпсірлеп береміз, тәпсірлеп. Сонда осы біздің қазіргі әрі қарай сосында кім қандай жындық топта екенін әркім өзі анықтауға, осыны біз енді әрі қарай осында жындар туралы, оны қалай жалғаным туралы деп болса, біз жындар осы қылықтардың сонан кейін бар әруақ деген ұғымды адамды түсінуде бізге оңай болады. Ал арлы болайық ағайындар.